216 компания, Самұрық Қазына компаниясы 2020 жылға дейін осынша мекемені жекешелендіруді жоспарлап отыр. Сатылымға шығарылатындарының қатарында ірі құрылымдармен бірге шағын және орта бизнес субъектілері де бар. Келесі аптада Евразия Air акционерлік қоғамның активтері сатылымға шығарылады. Тәуелсіз сарапшылар әуе компаниясын 15,16 миллиард теңгеге бағалауда. Жалпы 216 компанияның 172-сі электронды аукционнан сатылса, қалғанын жекешелендіруде тәуелсіз кеңесшілер пікірі ескеріледі. Сұраныс болмаса, қайта құрылымдалады. 172 компания шағын және орта бизнес деп саналады. Сондықтан біз бұл компанияларды электронды аукцион арқылы сатамыз. Электронды аукциондар қаржы министрлігінің порталында сатылады. Әр азамат осы аукциондарға қатысуға құқығы бар. Жекешелендірілетін құрылымдар негізінен Қазмұнайгаз, Қазақстан темір жолы және Қазатомпром ұлттық компанияларына тиесілі. Соңғысы 50 кәсіпорынның активтерін кемінде 5 миллиард теңгеге сатуды жоспарлап отыр. Ұсынылған объектілердің келесі салаларға біз бөлеміз. Ол бірінші сала қызметтік кәсіпорындар, екіншісі металлургиялық өнеркәсіптер, дәстүрлі және баламалы энергия және химиялық өнеркәсіп. Ең арзаны осы тізімнен 75 мың теңгеге жекешелендірілген. Ол поликремний жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Ең қымбаты Казпиви проектісі. Ірі жобалардың қатарында Алматы облысындағы металлургиялық комбинаты, Өскемендегі Қазақстан Солар Силикон жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және елордадағы фотоэлектрлік модульдер зауыты бар. Сарапшылардың айтуынша, бизнесті жаңадан ашқанша жұмысы жолға қойылған кәсіпорындардың активтерін алу тиімдірек. Гүлмайра Қуатбайқызы, Әлібек Әлиев, қорытынды жаңалықтар.